Selam dostlar, bizim kanalga hoş geldiniz. Sizlerimin bugün men Nabat jäne anam. Selam dostlar. Dostlar, bugün bizde bu video reklama jaylı boladı. Jalpı şarttarın kaysı sizlerge anam sindirip ketedi. Dostlar, biz köp kızlarga reklama jasaymız. Mağan reklama jasap berş degenderinin barlığına jasauga tırsamız. Keyde keybireulerimiz kalıp koyup jatasızlar. Keyde renjisizler. Mağan jasamadın. Jeke jasap berş, jeke dep айтасыздар, бірақ мен сіздердің каналдарыңызға кіріп қарасам, кейбіреулеріңізде видео жоқ, кейбіреулеріңізде басқа біреудің видеосы, TikTok-тағы видеосы басқа біреудің өздеріңізге емес. Егер де YouTube-тан ақша тапқыларыңыз келсе, YouTube-тан дамығыларыңыз келсе, өздеріңіздің видеоларыңызды салыңыздар. Сосын тағы не айтып кететін? Енді біз рекламаны олай жасамаймыз. Біз келесі видеода bir sözde yazıramız. Sol sözde kim birinci bop tavadı, komentariya yazadı, biz soğan reklamı jasaymız. Sol üçün bizim videolarımızı jibermey körüngizder, soğana deyin körüngizder. Keyde biz karap videolarımızdan kim küşte tüşürüp jatır, keremet vlogtar, challenge'ler, öz jaylı aytatın videolar bolat, sondaylar tüşürüp jatkandarınızı körsek, biz olarga mindetti türde jasap beremiz. YouTube'dan damıңдар, уақытыңды босқа кетірмеңдер. Содан кейін өтініш, бір үлкен өтініш. Кейбір қыздар, барлық демеймін, бұл кейбір қыздар жаман сөз жазады. Кіріп біздің каналға неше түрлі сөздер жазады, оны өздері білетін шығар жазған адамдар. Ондай сөздер жазбаңыздар. Біз сіздердің каналдарыңызға кіріп ондай жаман сөз жазып жатқан жоқпыз. Сондықтан мына ораза айында сіздер жақсы іс атқарыңыздар одамда, жақсы сөйлеңіздер. Біреуге кімге жақсылық жасайсың, ол саған 10 есе қайтады. Кімге жамандық жасайсың, ол да сондай. Сондықтан қыздар жамандыққа бармайық, тек қана жақсы сөйлейік, жақсы сөз айтайық, жақсы тілек айтайық бір-бірімізге. YouTube-тан дамыңыздар, ақша табыңыздар, табыскер болыңыздар. Енді басқа не айтамын? Тағы да не бар айтатын? YouTube-тан ақша табасыңдар ма деген бар. Сондай сұрақтар бар ғой бізде. Инновацияны YouTube-тан ақша табасың ба деп қоятын сұрақтар бар. Иә, біз YouTube-тан ақша табамыз. Ол жайында да біз айтып кететін боламыз. Алдағы видеоларда ол жайлы толық видео түсіреміз. Біз қазір сол монетизацияны қостық. Біздің ақшамыз жиналып жатыр. 100 долларға қалай толады, сол кезде біз аламыз. Алған кезде сіздерге барлығын түсіндіріп айтатын боламыз. Достар, әлі айта кетерлік, сіздер видео салған кезде авторский правам музыкаларды салмау керек. Иә, оның барлығын сіздер YouTube-тан қарап, қай жерде қалай жасайды, оның барын YouTube-тан қарасаңдар тұр. YouTube-ты қарап зерттеңдер. Не деймін енді басқа? Өздеріңіздің қолдарыңызда барлық нәрсе. Біз тек сіздерге қол ұшымызды береміз дамуға. Көмектесеміз сіздерге. Негізі сообщества қоюдың өзі ақша, ал біз сіздерге тегін реклама жасап беріп жатырмыз. Соның өзінде кейбір қыздар ренжіп жатады. Тегін қой бұл, сіздерге тегін көмектесіп жатырмыз. Сіздерден ақша сұрап жатқан жоқпыз. Тегін қойып беріп жатырмыз рекламаға. Сондықтан біздің де немізді, еңбегімізді бағалаңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет. Біздің видеомызды қарап жүрсіздер, көріп жатырсыздар, лайктарыңызды аямай басасыздар, комментария қалдырасыздар, жылы-жылы пікірлеріңізді қалдырып жатырсыздар. Рахмет, барлықтарыңызды жақсы көреміз. Тағы не дейміз, Инабат? Осымен сіздерге барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Неше келесі кездескенше сау болыңыздар.